Үндістанның Ассам штатында Гиннестің рекорды орнатылды. Гувахатидегі спорт стадионында 11 мыңнан астам биші мен 2500 музыкант жиналды. Елдер музыкалық сүйемелдеумен биходы орындайды. Бұл Ассамның дәстүрлі биі. Көрнекті қойылымды Үндістан премьер-министрі Нарендра Моди, штат губернаторы және Гиннестің рекордтар кітабының өкілдері бақылайды. Биху, бие, аттас мереке кезінде орындалады. Ол жылына 3 рет тойланады. Бірінші рет сәуірде. Бұл кезде мереке Рангали деп аталады. Ол тұқым себу маусымның басталуына арналған. Қазан айында Конгали, ал қаңтарда Пхогали егін жиналған кезде тойланады. Ең қуанышты мереке Рангали. Бұл Ассамның жаңа жылымен сәйкес келеді және жаңартылған өмірдің басталуын білдіреді. Бұл күні алдымен малға азықтар беріліп, содан соң әндер шырқалып, билер биленеді. Содан соң мол тағаммен мереке басталады. Гиннес кітабының өкілдері Ассам губернаторына сертификаттар берді. Іс-шараның барлық қатысушылары биліктен $300 сыйақы алды. Сардиния қалдықтарды қайта өңдеуді және жойылып кету қаупі төнген жануарлар түрлерін қорғауды сәтті біріктіреді. Көк экономика жобасы аясында қоныс аударатын құстар үшін жасанды арал құрылды. Ол медиа фермаларының қалдықтарынан тұрады. Ұзындығы 20 метр және ені 7 болатын шағын оазис 2000 джут медиа қабығынан тұрады. Арал 2000 қап қалдықтардан жасалған. Құрылғаннан бірнеше ай өткен соң ол Африка мен Европа арасындағы аспан магистральдарын кесіп өтетін барлық түрлер үшін элиталық орынға айналды. Сардиния қоныс аударатын құстар үшін маңызды аялдама. Мұнда құстар одан әрі жолға шықпастан бұрын демалып, күш жинай алады. Құрылған сәттен бастап аралда құрып кету қаупі төнген қоныс аударатын құстар, мәселен, терндер, қызғылт шағалалар және қара қанатты шыбындар ұя сала бастады. Олар қазір Африкадан Еуропаға қоныс аударуда. Бұл Сардинияның шығыс жағалауындағы бірқатар медиа фермаларының қалдықтары. Біз бұл қалдықтарды құстардың белгілі бір қоныс аударатын түрлерін ұя салатын арал құру үшін қайта пайдаланғымыз келеді. Бұл құстар иттер, мысықтар және түлкілер секілді жұтқыштардың олжасына айналу қаупі бар. Аялдама кезінде құстарға тек жыртқыштар ғана қауіп төндірмейді. Жыл сайын жерорта теңізі бассейніндегі 25 миллионға жуық қоныс аударатын құстарды аңшылар мен браконьерлер өлтіреді. Арал жерорта теңізі мен жағалау қорын құрған. Бұл жағалаудағы экожүйелерді қорғауға және дамытуға бағытталған коммерциялық емес ұйым. Аристана шығанағындағы медиа фермаларының бүкіл желісін басқаратын компанияда қосылды. Қорқынышты жеңу және денсаулықты жақсарту. Бұл мына жүзгіштердің мақсаты. Оңтүстік Африканың Савета қаласындағы бассейнге 42 жастағы әйел барады. Бұрын олардың ешқайсысы жүз алмайтын. Енді олар бұл шеберлікті бір-бірін жігерлендіру арқылы игеруде. Өзімді 15 жасар бой жеткен секілді сезінемін. Мен өмірде ешқашан жүзген емеспін, бірақ осында келіп, жай ғана суға жүзетін арнайы киім киіп бассейнге енемін. Енді мен зейнеткерлікке шықтым және өмірде бір нәрсемді өзгерткім келеді. Бастама жаттықтырушы Сибусиса Забанаға тиесілі. Пандемия басталған кезде ол егде жастағы елдерге денсаулығын нығайтуға көмектесуге шешім қабылдады. Бұрын олар жаттығу кезінде шаршайтын, енді бұл әжейлер тіпті футбол клубына да қатысады. Көптеген әйелдер бассейнге бір жылдан астам уақыт барады. Жаттығу кезінде олар дұрыс тыныс алуды және суда қалуды үйренеді. $4 миллион 800 мың швейцариялық франк 1 2 4 миллион 800 мың швейцариялық франк 3 көп рахмет. Миллиондаған жылдар бұрын жерді шарлаған алып тиранозавр Рекстің қаңқасы 5,5 миллион швейцариялық франкке сатылды. Бұл $6 миллион асады. Аукцион Цюрихте өтті. Сауда-саттық кезінде сатып алушы 4 миллион 800 мың швейцариялық франк ұсынды. Алайда кейінірек шығындар салықтар мен алымдарға байланысты өсті. Сонымен бірге аукцион үйі қаңқаға 5 миллионнан 8 миллионға дейін көмек көрсетуді жоспарлады. Биіктігі 4 метрге жуық және ұзындығы 11,5-тен асатын ежелгі жыртқыштың қаңқасы қазіргі тарихта аукционға қойылған 3-ші ұқсас лот, сонымен қатар Еуропа үшін 1-ші болып келеді. Ол шамамен 67 миллион жаста деп есептеледі. Сатып алушының жеке басы анықталған жоқ. Қаңқа 3 тиранозаврдың сүйектерінен тұрады. Олар 2008-2023 жылдар аралығында ақштың Монтана және Вайоминг штаттарында табылған. Жетіспейтін бөліктер гипс пен эпоксидтен жасалған. Алдыңғы екі қаңқа 1998 және 2020 жылдары аукциондарда сатылды. Олар сәйкесінше 8,4 миллион, сондай-ақ
31 миллион доллар табыс тапты. Француздағы көрмекші адам бизнесіне қайта оралды. Ален Роберт Париждегі тағы бір зәулем ғимаратты бағындырды. Бұл қорғаныс бизнес ауданындағы 38 қабатты ғимарат. Биіктігі 150 метр. Альпинист сақтандырусыз көтеріледі. Жалаң қол және альпинистік гетік оның барлық жабдықтары. Ален өзінің өрлеуін кейбір оқиғаларға немесе мәселелерге арнайды. Бұл жолы зейнетақы реформасымен келіспейтінімді білдіруді жөн көрдім дейді. Мен Эммануэль Макронға жерге түсуді айтқым келеді. Ол мұны істеу үшін мен сақтандырусыз көтерілем. Реформада зейнет жасын 62-ден 64-ке дейінгі кезеңмен ұлғайту көзделген. Ален коронавирустық пандемияға байланысты қаржылық жағынан зардап шеккенін айтады. Ал зейнетақы туралы заңдардың өзгеруі оның ойлағаннан да ұзақ жұмыс істеуіне тура келетінін білдіреді. Менің жасым 61-ге таяп қалды, әрі қарай қалай өмір сүрем. Менің 8 жасар ұлым бар, сондықтан шығар. Шығыным көп. Ертең немесе келесі күні жұмысты тоқтату туралы сөз болуы мүмкін емес. Ален өрмекші адам деген лақабатқа ие, өйткені ол сақтандырусыз ғимараттарға көтеріледі. Альпинистің 90-нан астам көтерілуі бар. Ол Empire State Building-ті, Эйфель мұнарасын, Бурдж-Халифаны және басқа да зәулім ғимараттарды бағындырған. Үндістан жыл ортасына қарай әлемдегі халқы ең көп елге айналады. Ол Қытайды 3 миллионға жуық адаммен басып озды. Біріккен ұлттар ұйымының болжамы осылай. Ол кезде халқы 1 миллиард 428 миллионға, ал Қытайдың 1 миллиард 425 миллионға тұрғыны болады. Америка құрама штаттары үлкен айырмашылықпен 3-ші орында қалды. Ел халқының саны 340 миллион адамды құрайды. Бұған дейін сарапшылар сәуір айының соңына қарай Үндістан тізімнің басында болады деп болжаған. Дегенмен қазір бұл мерзім сәл кейінге шегерілген сияқты. Олар Үндістан мен Қытай директеріндегі белгісіздікке байланысты нақты датыны айту қиын дейді. Мысалы, Үндістан үкіметі соңғы рет халық санағын 2011 жылы жүргізген. Келесі 2021 жылы өтуі керек еді, бірақ пандемияға байланысты кейінге қалдырылды. Халқының артық болуы біздің субконтинент үшін қорлайтын фактор болып табылады. Өткен табиғи ресурстар таусылып, халық саны артып келеді. Жалпы әлем халқының саны 8 миллиардтан астам. Үндістан және Қытай шамамен 1/3-ін құрайды. Сонымен қатар Қытайда халық санының күрт азаюы байқалады. Өткен жылы ел халқының саны соңғы 60 жылда алғаш рет 1 жыл бұрынғыдан аз болды. Бұл демографиялық құлдырау бүкіл әлем экономикасына әсер етеді деп күтілуде. Үндістанға келетін болсақ, соңғы 10 жылда ел халқының жылдық өсімі орта есеппен 1.12% құрады. Өткен 10 жылдықта бұл көрсеткіш 1.17% деңгейінде болған еді. Перулық зерттеуші тарихқа деген сүйіспеншілігінің нәтижелерін көрсетті. Ондаған жылдар бойы ол өз бетінше Челон өзенінің аңғарында қазба жұмыстарын жүргізді. Энрике өз-өзінің үйрететін археолог деп аталады. Ол инк өркениетіне дейін өмір сүрген Колы халқын зерттейді. Жетпек сырыстағы жергілікті тұрғын колледж немесе жоғары оқу орнын бітірген жоқ. Дегенмен зерттеу нәтижелеріне сүйене отырып, ол Колли адамдары туралы 3 кітап жазды. Сонымен қатар ол Лимада мұражайын ашты. Адамдары оны әлемдегі ең кішкентай мұражай деп атады. Барлық аудандарда мұражайлар болуы керек, бірақ менде археологиялық материалдар болғанымен дәйектер аз. Шағын мұражай жасап, оны Колли мұражайы деп атадым. Бұл өте қарапайым дегенді білдіреді. Өздігінен білім алған археолог өз өлкесінің мәдени мұрасымен бірге халқының тарихын да сақтауға тырысатынын айтады. Осы мұражайда біз өзіміздің зерттеу жұмыстарымызды, тапқан археологиялық қазбаларды, Колли мәдениеті туралы білімді таратамыз. Адамдар маңызды археологиялық олжаларды біледі, оларды және мәдени мұраны бағалайды, өйткені бұл адамдардың жанымен болмыса. Ғалымдардың пайымдауынша, Колли халқы Челон өзенінің аңғарында 900-1470 жылдар аралығында өмір сүрген. Европа парламенті ормандарды кесу туралы тарихи заңды мақұлдады. Ол еуродаққа кофе, сыр, ет, соя және басқа да өнімдерді импорттауға тыйым салды, егер олар ормандарды кесуге байланысты болса. Заң Еуропалық одаққа тауар сататын компаниялардан тауарларының 2020 жылдан кейін ормандар тазартылған жерлерде өсірілмегенін дәлелдеуді талап етеді. Әйтпесе оларға үлкен айыппұл салынады. Жаңа ережелер Еуропаға бірқатар тауарларды жеткізу тізбегін экологиялық таза ету тәсілімен әзірленген. Олар соя,
сыр еті, пальма майы, ағаш какао, кофе резинке, көмір сондаяқ былғары шоколад және жиһазға қолданылады. Кейбір елдер жаңа заңға наразылықтарын білдіріп үлгерді. Олардың қатарында Малайзия, Индонезия бар. Бұл пальма майының әлемдегі ең ірі экспорттаушылары. Ал Еуроодақ бұл өнімнің үшінші ірі импорттаушысы. Енді Малайзия мен Индонезия үкіметтерінің айтуынша, олар еуропалық нарыққа кіруді әдейі бұғаттайды. Малайзия заңға жауап ретінде еуропалық одаққа пальма майының экспортын тоқтатуы мүмкін екенін жариялады. Бұл ретте шағын тауар өндірушілер өнімнің нақты қай жерде өскенін дәлелдей алмайтынын ескертеді. Заң әлі түпкілікті ратификацияланған жоқ. Оны Еуропарламент қана мақұлдады. Енді құжатты ұлттық үкіметтер бекітуі керек. Бұл орын алған соң ірі компанияларға өз өнімдерінің тұрақтылығын дәлелдеу үшін 18 ай, ал шағын компанияларға 2 жыл уақыт беріледі. Ережелердің сақталуын тексеру жауапкершілігі Еуроодақтың әрбір елінде болады. Ережені бұзған компаниялар Еуроодақтағы айналымның 4% көлемінде айыппұл төлеуі мүмкін.